Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Даншы, және де менің қасымда інім. Амандасып қой, давай. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен Нұрасыл. Иә, біз қазір Нұрасыл екеуміз, достар, жаңа летсплей түсіреміз. Бұл летсплейдің аты «Выживание». Кәдімгі ініміз екеуміз жай ғана үй салып, шахта қазып, тағы не, драконға барып, көптеген портал құрастыратын боламыз. Біз қазір осы міне, выживанияда біз йо, Нұрасыл, байқа, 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 байқа қазір. Так, неше жан сенде? Так, қайт, қазір қайтадан тірілтеді, өйткені бізде заттарымыз кетіп қалмайды, өйткені мен сохранить инвентарды қосып қойдым. Және біз осы жерден бір порталдың бір несін тауып алдық, бір осындай қандай обсидиан тауып алдық. И потом бізде мына жерде сундук тауып алдық, достар, обсидианның заттары. Так, так, біз мына бәрін алып аламыз. Так, и потом біз осындай жерге тап болдық және де біз қазір осы бөлімде үй салатын боламыз. Так, Нұрасыл, не істейміз? Бұл жерге үй салмай ақ қой, Нұрасыл. Нұрасыл, бұл жерге үй салмай ақ қой. Бұл жай ғана біз ол жерге портал құрастырамыз. Ол порталдан біз атқа барамыз, а? Қоршайық та енді. Жоқ, қоршамай ақ қой, ешкім алмайды оны. Біз мына жаққа кеттік, ағаш терейік мына жаққа. Так, ағаш теру үшін, так, мен қазір өзіме не алып алайын, верстак жасап алайын. Так, верстак мына жерге, жоқ, то, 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 мына жерге жасаймын верстакты. Ой, менде бар. Верстакты осы жерге жасаймын. Так, верстак жасап болғаннан кейін мен не істеймін, короче? Так, өзіме Лава. кирка алып аламын, кирка. Лава, сол лаваларды ше, жауып қойшы, Нұрасыл. Е, жауып отыр. Иә. Так, мен қазір, так, мен қазір қай жаққа барсам болады? Так, қазір шахта қазып қояйын мына жерге. Так, қай жерге қазсам болады мына жерде? По идее, шамалы жерде іздеп көрейік. Ол не мынау? Анау? О, О, динамит. Динамит? Міне, динамит жасауға болады. Динамит жасауға болады дейсің ба? А, Порох. так. Порох. Динамит. Бізге қазір тас керек болады. Тас жасауға бізге, әрине, қазір түн батып қалмау үшін біз қазір үй салуымыз керек. Иә? Өйткені қазір жаңа, білесің ғой, біз жаңа зомбилерді көрдік, білесің бе? Иә. Сол зомбилерді қазір қашуымыз керек, зомбилерден. Ал қаша алмасақ, біз өліп қаламыз. Сондықтан біз қазір үй саламыз. Иә ма? Өлеміз. Так, ой, ё-моё. Так, Жауып қойшы. Жам жам. Ағаш тере бер, оған дейін мен де саған қазір көмектесемін. Так, о, сиыр кетіп бара жатыр, қазір сиыр өлтірсек. Сиыр. Сиырдың Так. мүйізін алып. Сиырдың мүйізі шықпайды, мына шошқаларды өлтірме, шошқалар харам болар. Иә. Харам, жаман олар. Қыздар да харам. Иә, Құбыжық бар дейді. құбыжық бар еще. Так, мына жерден золото жасауға болады екен. О, Е, мына жерде ағаш істеуге болады ғой. Так. Ой, Так, өзімізге топор жасап алдық. Міне. Так, топордан біз қазір ағаш тереміз. Мына жерге былай сала берсең, Асыл. Былай қарашы. Осылай сала бер. Біте бер осылай. Иә. Е, бір уақ оқ бар. Кішкентай ғана үй салайық, өйткені қазір ше, қазір түн батады ғой. И бізге қазір зомби, скелет, эндермен бәрі келеді. Сондықтан біз қазір ше, олардан қаша алмай қаламыз. Бір нәрсе тауып отырмын. Мына Отыр, міне алмайды. Мына былай істесек, қазір ағаштан бір үй салайық мына жерге. Міне. Мә, Майнкрафт ойнап алған. Мә, көп болған, қараңдаршы. Е, өртеніп жатыр. Не өртеніп жатыр? Мына жер. Ай, Байқа, байқа, мына лава. Лава ғой бұл, Лава. Теспе бұған. Лава волк. Так, мына жерге қоямыз. Так, тағы да ағаш қазайық. Ағаш алайық деген, қазайық. Ағаш өртеніп жатыр. Ағаш өртеніп жатыр. Өртенес. Енді қарашы, ол жерде қазір ана қара. Мына жерде не жатыр? Лава жатыр. Лавадан өртенеді, көрдің бе? Қара. Е, ма. Өртеніп жатыр. Жоқ, көке, өртенбей, мен саған тамақ беремін. Кішкене отырып алсам. Ай, ұрмашы. Байқа, байқа, байқа. Ей, өртене жаздым. Ебать, өртеніп жатыр ғой. Байқа. Айттым ғой мен саған, салма деп ол жерге, Расыл. Так, мына жерге қазып, мына жерге ағаш оға обал. Е, қара, мен ағаштың төбесіне шығамын. Так. Пандам ғой таза. А, маймыл ғой. Джунглиде жүрміз. Так. Мына жерге лаваға қойып тастайық. Так. Опа. Так, Нұрас, түн батып жатыр, қара, көрдің ба? Иә. Қазір, қазір, қазір. Біз қазір өзімізге не істейміз? Так, опа, опа, опа. Мен қазір ағаштар алып келемін. Давай, ағаштар кел, давай. Өзімнің ағаштарым қойып қойдым. Ай, лава. Лаваға барма деймін, Расыл, болмайды. Қазір өліп қаласың ғой ол жерден. Так. Керек. Так, сау бол, давай. Рахмет. Так, так. Үйді. Қазір бізге есік жасау керек. Так, есік. Так, о, есік жасадық. Так, есікті сырттан жасаймыз да. О, түн батты уже. Зомбилер пайда болып жатыр уже. Е, мына қара. Верстактан бір нәрсе жасап. Осы ағаш қойман бұл жерге. Верстак, верстак. А, мына жерде. Алып отырмын. Аха. Так, үй салдық, міне. Есік алып аламын. Есік алып аламын. Так, үй салдық, и потом бізге не істеу керек? Есік салам. Есік салам. Ай, мен есік салып. Есік салдым ғой мен. Мен тупить етіп қалдым. Так, Сундук алам. Сундук ал, давай. Мен қазір шахта қазып көрейін, бірақ қап қараңғы. Екі эндермен жүр, прикинь, достар. Екі Мен эндермен күрек жүр. жасаймын қазір. Мына жерде шошқа жүр. Так, үй салдық. Міне, достар, қараңыздар. Жер қазамыз. Міне, бір кәдімгі біздің үйіміз, міне, ағаштағы үй. Күрек берейін ба? Жоқ, күрек керек емес. Мен айтып тастаймын подписчиктерге. Біз міне осындай үй салдық. Кәдімгі кішігірім үй. Келесі бөлімдерде біз, достар, әрине, шахта қазатын боламыз. Шахтада біз не істейміз? Әрине, шахтада Алмас біз табамыз. Алмас табамыз, иә, дұрыс айтасың. Ал Редстоун табамыз. Бәрін таб, братишкам бәрін біледі. Ема, базар жоқ. Так, так, керек емес. Андай алтын табамыз. Алтын, бәрін, лазурит, бүткіл табамыз. Лазурит табамыз. Иә, болды, болды. Бәрін біледі екен ғой. Базар жоқ. Так, ой, байқа, байқа, байқа. Алмас, шошқа қарамын. Анан қарасаң, Расыл, екі эндермен жүр, қара, екі эндермен жүр, қара. Қаш, қаш, қаш. Бізге қарап тұр. Қаш деймін. Кір, кір, давай, давай. Кір, кір, давай. Қазір түн батайын деп қалды, достар. Біз енді келесі бөлімінде, достар, о. Нас, Артур, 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 Артур. Зомби кірді, зомби, зомби, зомби. Так, о! А! Қаз. Ема. Ей, ашпа деймін есікті. Кір, кір, кір деймін. Кір, шықпа, не, далаға шықпа. Қараңғыда шығуға болмайды, Расыл. Мен мына жерде қорғанып алдым. Осылай қорғанып жатыр, өйткені бізде қазір не жоқ, қара. Бізде қазір кровать жоқ, кроватьпен ұйықтай алмаймыз. Қарашы, дым жоқ бізде. Сондықтан келесі бөлімінде біз қойларды тауып, біз қойларды өлтіріп, одан кровать жасаймыз. И потом кровать жасағаннан кейін біз шахтаға барып, типа, ресурстар іздейміз, иә, Нұрасыл? Иә. Ал енді біз осындай үй салдық, қап қараңғы, енді таңға дейін осылай күтеміз. Енді ертең 1-2 күннен кейін екінші бөлімі шығады. Сондықтан, достар, менің жаңа арнама тіркеліп, и потом осы жаңа видеома лайк басып, және де пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Осы Нұрасыл екеуміз не салсақ болады, соның бәрін айтып кетсеңіздер болды. Не салсақ болады, соны ойларыңызды қалдырып кетіңіздер. Қазір жеймін, короче. Біз қазір подписчикпен әзірге қоштасамыз. Енді осындай үй салдық, достар. Уже түнде үй салып үлгердік. Өте керемет. Ал давайте, достар, сіздермен болған мен, Димон. Расыл. Давайте, аман сау болыңдар.